بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hadisinde aytadi, Allah'ın salamına olsun. İnanmaydı deydi, içinizde tolu imanı var. Ol adam kim deydi, kesine sügenin din karnaşına sügün için deyip alaytad. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Allah'ın salamına olsun bu sözlerini aytkanıça da işte de etkendi. Hem de sahabalığa da ettirgen ekkendi, çınıktırgan eken. Ama bugünümüzde bu sözlere karagandız bolsa, sağışımız alayda бұл зат болғамадар болдық болмас, біреулен кесі сүйгеніне, башқа адамға қалай сүйерге болықты деп, алай сорылған етек. Бұл сордырған затқа не зат? Алла жамағат бізне бір кесек дінде ұчқаралығыбыз, иманда бір кесек ұчқаралығыбыз, аны сүбеда дүнияға бір кесек жұтлығыбыз, дүнияға талпығаныбыз, емді башқа адамны ауыруын, башқа адамны ауырлығын, аны қайғысын көлтірмегеніміз, емді көлтірге ізденбегеніміз. Құллығыбыз, қарзатыбыз да не болғанда, етерек керекті де етебіз деген. Борышты да құллықны етебіз, борышты да біз қылабыз намазыбызын деген, о қалға келгеніміз үшін жамағат. Ама Пайғамбарымыз Алейхиссалату вассалам көзінде Аллаху Тааланың келечisi айтқан екен, Аллахың саламыңа болсын, «Аля ма хуа аутақул ғурал иман» деп айтады. Не дейді? Иманны ең башчаны, төппесі неді? Бегенже, төппесі қайсы деп айтады. Bir айтқан намаз деген, bir айтқан ораза деген, bir айтқан башқа түрлі құллықланы, sonra жауап айта алмаған бірді. Мұсатта Пайғамбар Алейхиссалату вассалам айталла: Аллаху ва расулу алам. Аллах та аны Пайғамбар да білді, бұл не болған деп айтқанларында. Пайғамбарымыз Алейхиссалату вассалам айтады: Инна аутақал ғурал имани ал-хуббу филлахи вал-буғду филлах. Иманы дейді, ең баш төппесі, бегіп тұрған төппесі дейді, ол дейді Аллах үшін деп бір-бірін сүйген, емді Аллах үшін деп көріп болмаған деп ал айтады. О себептен байда Аллах үшін деп сүйген адам бір-бірін сүйген саатларында алаңлаған етелде бір-бірлеріне қалай жан ауыртуға керек болған. Аллах үшін деп сүйген адам кесін дин қарнашыны Аллахның қатері ба сүйет. Аны чырай үшін түл, ақылы үшін түл, болымы үшін түл, қалған затлар үшін түл, Аллах сүй деп айтқан тайын сүйеді. Аллахны қатері бұла. Аллахны сүйген адам Аллахны құлларын сүймей мадар жоқты. Ама Аллахны сүйіп, аны құлларын сүймеген аңа сүйім деп айтылмайды. Пайғамбарымыз Алейхиссалату вассалам да Аллах саламаңа болсын айтқан етеді, қиямат күн дейді, қар кім кез қайғылы болған сатта, қар пайғамбар дейді, мен дейді қиямат күн умметім қайғылы болып ма деп ал айтады. Мен қиямат күн дейді умметіме Алла бір шафағат етерікме дейді, Аллах мені разы еткен шақты бір деген. Аллахта Құранда айтады, аны үстінен «Валасауфа юатика раббука фатарда». Сен Аллах тола Алла бір беректі дейді, сен разы болғын үшін деп ол аятны түшіргенде Аллах тола айтады, Аллах толан келечісі айтады: «Я Аллах тола, мен разы болдық түлме дейді, мені умметімнен біреулен жаханимді қалып» деп ол айтады. «Я Аллах тола, сен мен умметім барында жәннетке кирсең, о саатта разы болуын» айтады Пайғамбарымыз Алейхиссалату вассалам. Байда Аллахқа разы болмағалық қапартыл жамаат бұл. Байда Пайғамбар Алейхиссаламға бұлай етсем разымын деп Аллах сұрған саатта, «Я Аллах тола, сен мені умметімі құтқарсаң барысында разıyım деген мағынасы. Ол себептен бүгін сөйлешкеніміз де жамағат, Пайғамбарымыз Алейхиссалату вассалам сүйімні дин қарнашылар бір-біріне қалай болуға керек болғанын ең баш даражада көйіскен себеплі, аны да қар затны кесіне хақлары бар жамағат. Мұсылман адамны бір-біріне хақы. Ибн Умардан келеді, Аллахтың разылығына болсын, Пайғамбарымыз Алейхиссалату вассалам хадисінде айтқан еді, Аллахтың саламы Пайғамбарымыз Алейхиссаламға болсын, айтады, мұсылман адамны мұсылманға 5 хақы бар деген. 5 хақы дегені 5 борчу бар дегенде, жауаплығы бар дейді. 5 заттың үстінде біріншісі радду салам, салам берген сатында саламына қайтармақ деген. Біреулен салам беріп, о біранға қайтармай қойған болса, ол ас адамды жамағат.
Bireулен Аллахтан салам берген сатта саламын қайтарған борчту. Салам берген сүннетте, ызына жауап қайтарған борчту. Біреулен салам берген есе, мен аны жаратмайма, мен аны сүймейме, мен аны алайма, аблайма деген, ол бізге сорылмайды. Ол сенге ассаламу алейкум деп айтқан есе, мағанасы не датты? Аллахның мамырлығы сенге болсын деп айтқан сағатында, сенге де болсын деп, энтті қошақ қошара керексе деген. Уассалам алейкум ассалам, уа рахматуллах емазында алайтырла керекті. Аллахта Құранда айтқалайна, сізге кім болса салам берсе, аңа Аллах қайтарығыз, не да аңнан игісін қайтарығыз деп Аллах Тағала алайтады. Осы себептен Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам айтады, бірінші борышы салам бермек. Салам берген сәтте саламына қайтармақ. Ауырған сәтінде дейді, иадатул марид, ауырған сәтінде дейді, көре барма дейді. Сен дин қарнашың ауырған есе, көре бармақ борчты дейді. Аны көрген, аны жоқлай барған, аңа ес бөлгенің, ол мұсылман адамны бір-біріне борчты дейді. Иттибаул жаназа, жаназа қылына есе дейді, теңіңе қарнашыңа, о саттан жаназасына бармақта борчты деген. Пайғамбар алейхиссалату вассалам, анан sonra истижабу дауа, біреулен сені қонаққа шақырған есе дейді, бір шұрымына, бір тойына, не да құрмаллығына, не затына болса да, келер ме деп айтқан есең, сенген келерге борчты деген. Пайғамбар алейхиссалату вассалам, sonra ақырында да бешіншісі дейді, күчіш кірген сағатында, ярхаму ташмитул атис, ярхамукаллах деп алайтыра керек дейді. Аллах сені жазысынды деп. Бұл беш, бұла бірінші сатыладан бірілді. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам башқа хадисінде айтты, Аллах саламы аңа болсын, әл-муслиму ахул муслим, мұсылман адам дейді, мұсылманны қарнашыт деген, саллаллаху алейхи вассалам. Жөңері де, теңі де, қоншысы деп айтмайды. Қарнашыт дейді, саллаллаху алейхи вассалам. Ла язлимуху ва ла юслиму. Не артықлық етмейді дейді, не да дейді, сатмайды дейді. Аны жаулаға, не да қалған жерде сатмайды дейді. Ман кана фи хаджати ахихи, кана Аллаху фи хаджатихи. Кім дейді, кім келсін дин қарнашыны жұмышында тұра есе дейді, Аллах аны жұмышында деген. Сатта көп іште біз адамланы былай кесібіз де жашауда көрген затла, мұңа болушқанымда, қайдан бір сон бергенімде, садақа бергенімде, ызыма қайтты, көбірек қайтты зат деген затла, көп сөздерле, о затланы. Ол неді Пайғамбар алейхиссалам айтқан сөзі, кім дейді, кесін дин қарнашының болушылығында тұра есе дейді, Аллах таны болушылығында тұрады дейді. Ман кана фи хаджати ахихи, кана Аллаху фи хаджатихи. Ман нафаса курбатан, нафаса ан муслимин курбатан, нафаса Аллаху анху курбата йоумал қияма. Кім дейді бір қайғысын дин қарнашының үстінен алғаны болса, қиямат күн қайғыларын Аллах Тағаланың үстінен алыр дейді. Ваман сатара муслиман, сатараху Аллаху йоумал қияма. Кім дейді мұсылман адамны айыбын жапқаны болса дейді, қиямат күнді Аллах Тағала аны айыбын жабар дейді. Осы себептен жамағат біз, Аллах біздің кешерімізді іздейсек, кесібіздің қарнашымыздың кешері керекпіз. Аллах біздің болушылығын іздейсек, кесібіздің қарнашымызға болушылыға керекпіз. Аллах Тағала біздің жашырын іздейсек, кесібіздің қарнашымыздың жашырға керекпіз. Аллах Тағала бізге болушылық етерін іздейсек, кесібіздің қарнашымызға болушылыға керекпіз. Аллах біздің дуабыздың қабыл етерін іздейсек, кесібіздің қарнашымызға дуа етерін керекпіз. Аны Пайғамбар алейхиссалату вассалам үйретеді кесіні, хадисінде Аллах саламанға болсын, айтады дейді, біреулен дейді, дин қарнашына бір тілек еткен сәтті Аллах Тағаладан, Аллах Тағала дейді, аны сырт жанынан мөлекні береді дейді. Баш жанынан отырып, ол мөлек малакул муаккал. Муаккал дегені бұйрық беріліп, ол мөлек айға келген етеді дейді. Sonra дуа еткен сәтте, Аллах Тағала сен мені қарнашыма жүнчуынан бір құтқар, Аллах сен мені рысысын көбет, Аллах Тағала сен мені бұныңа үзігін иге қайдам аны кебек дуала еткен сағатында дейді, ол мөлек башында олтырады дейді, Алла айтады, амин уалака мислу. Амин дейді, сенге де Аллах бір деп алайт барады дейді. Сен еткен дуаң қарнашыңа не есе, барында мөлек Аллахтан сенге тілейді деп, Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам хадисінде айтады. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламна аны үстінен көп затлары бат, алам барын бір хутбада айтып шығарға мадарыбыз жоқты. Аллахты оқыр, онда айтқалайна, иннамал айтады, ла таджассасу ва ла яғтаб ба'дукум ба'да. Бір-біріңе айыпларыңыздан сүрбайланмағыз дейді, бір-біріңе сөзін етуші де болмағыз дейді Аллах Тағала. Айюхиббу ахадукум айякуля ахихи мейетан факарихтумуху. Бірігіз дейді, кесілден қарнашын етін ашарғыз деймет, ауғай алай болға жергеніне кет дейді, уаттақулла, Аллахтан қорқуыз дейді, инналлаха тауабур рахим. Аллах Тағала таубалан қабыл етуші,
emda жазсын үшін деп ал айтады. О себепті Аллах Тағала жүрегімізде бір-бірімізге байланымызды анан да күчлетсін жамағат. Аллах Тағала бір-бірісіз етмесін. Аллах Тағала бізді жаңғыздыққа қоймасын. Саатта жаңғыздыққа тартып барыла. Төгерегімде не болғаны сағышы жоқты. Мен кесім былай үйім, төгерегім еге болсын, қалған қалай болса да мен құлағыма кірмейді дегені. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам хадисте қалай: "Валлахи ла юъмин, валлахи ла юъмин, валлахи ла юъмин" деген. Аллах ант етеме инанмайды деген. Аллах ант етеме инанмайды дейді. Аллах ант етеме инанмайды дейді. Ол адам біреулен дейді, қарны тоқ болып шұқлап, қоншысы да ач болып шұқлаған есе деген. Саллаллаху алейхи вассалам. Біреулен дейді, қарны тоқ болып шұқлап дейді, қоншысы да ач болып шұқлаған есе дейді. Қарас қалай бір түрленген бізде жашау жамағат. 30 жылына 20 жылына алға қоншын жоқлаған етеді. Қоншыға жүрген етеді. Қоншыны қайғысында болған етеді. Қоншыны бачқасын жиярға, мамматлыққа жүрген адет бар еді. Сатта әркім баш-башына болып қалғанбыз. Бұның баш-башына болғаны Пайғамбар алейхиссалату вассалам айтқалай, инанмайды деген мағынасыды. Аллах Тағала иманымызын терең етсін, Аллахқа байланымызды анан да күшлі етсін, анан да терең етсін, бір-бірімізсіз Аллах Тағала етмесін, бір-бірімізге ес білгелі, бір-біріміздің қайғысында жүргелі, бір-бірімізге жан ауыртқалы жашар насыбын Аллах Тағала кесіп етсін. Керті жашау мағынасы олды жамағат. Керті адам байлықта, дин байлықта аны үстіндеді. Уақулу қойли хада, вастағфирлахи ли валакум, фаяфаузал мустағфирин, астағфируллах. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Bayda eskertirgez деген bir ek söz бар еді, андай айтайық. Алла айтса, намазға жүргелі Аллахқа шүкір енді көптен көп болып барады. Аллах Тағала кез қабыл етсін. Bir қауымна намаз ете білмейме деп қорқып артқа тартып тұрған адамlar барлар. Алайда қорқып жазат жоқты. Біздің масхабта Құры Ихлас сураны аз бар білсең, жаңыз кесің намаз етерге еркелігің барды, Алла айтса. Анда хата жоқты. Фатихан білмегелі етсе да, Құраннан бір зат оқымақты. Бізде фарыз. Ama imamımız nasıl söyleyen satta anı bilmese de boladı namaz eterge. O sebepten kelip namazga ilişkeni, meclisin içinden ilişik etkeni ol hayırlıdır. İkincisi namaz etkenlikte başka türlü zatlar da varlar. Maskaptan çıkıp birer türlü namaz etken zatlar da varlar cemaat. Ho anlayıbız ol etken zatını anlayıp etse ho. Kaydaysa bir de körgen, bu etinlette biri kollarını silket, biri ayaklarını kegine cenayet, kemine metet. Bizim maskapta o zatla jokla cemaat. O sebepten Efendinin de aytqаны ol edi, demet Cuma sayın bay namazını söyleşe turayıq degeni. Allah aytsa söyleşeyik, жаңыз ol derske kelüç bizden bir 10 minut algar açıqqa kelsegiz, nek deseng bir 10 minut namazdan bir 10 minutunu da tafsirini alsa ol çıqqa kelişmey kalıptı. O kelüçügüzden bir 10 minut algar açıqqa kelgiz, Allah razı olsun barızga da namazın joruklarının kalgan zatlarını barın. Sizde soru sorup, içinizde soruga cevap tabılmay kalmazça eteriz inşallah. Аңа çırtanda tartılma alay, kelüçü zamanınızdan bir 10 minut algarak innet eteyik, endigi Cuma'ga kelsek Allah ise bir zamanda tefsirini de alırız, hem de namazın sünnünde söyleşe varırız Allah ise. Ve akimis sana.